Муниципалдық телеарна тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасымен таныс болыңыздар. Студияда Эльмира Сыдуақасова, кеш шары қалдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Күрмеуі күрделі сұрақтар елеусіз қалмады. Аймақ башысы Құмар Ақсақалов Инстаграм парақшасында тікелей эфир өткізіп тұрғындардың сауалдарына жауап берді. Биылғы астықтың сапасы мен көлемі қандай болады? Өңір алқаптарын аралаған ауыл шаруашылығы тәжірибелік станциясының өкілдері болжамдарымен бөлісті. Айуандық әрекетке барғандар ұсталды. Петропавлдық полицейлер екі бірдей қызға сексуалдық сипаттағы зорлық-зомбылық жасаған қылмыскерлерді құрықтады. Осыдан үш күн бұрын облыс әкімі өзінің Инстаграм парақшасында тұрғындардың сұрақтарын қабылдайтын жайла жазба қалдырған болатын. Бүгінге дейін әкімнің жазбасының астына жерлестерімізден 100-ден аса сауал түсіпті. Осыған орай Құмар Ақсақалов араларынан ең маңызды және күрмеуі күрделі мәселелерді теріп алып, тікелей эфирде жауап берді. Өңір халқын негізінен денсаулық сақтау саласын жақсарту, жол және баспана мәселелері алаңдатады. Петропавл қаласының бір тұрғыны биыл көктемде пәтер сатып алмақ болып, салынайын деп жатқан үйден баспана брондаған екен. Бірақ мердігерлер құрылысты әлі күнге дейін бастамапты. Болашағы бұлыңғыр қала тұрғыны мәселені облыс әкіміне жеткізді. Бұл коммерциялық жоба, адамдар өз ақшаларын салады. Дегенмен де бүгінгі күні салам деген серіктестік анау жеке тұрған үйлерді сатып алам деп адамдармен келіспеген екен. Сондықтан бүгінгі күні бұл компания жинаған қаражатты оны қайтарады міндетті түрде. Біз оны да қадағалаймыз. Ешқайда кетпейді, міндетті түрде ақшаны қайтару керек. Жалпы облыс әкімі әлеуметтік желі арқылы тұрғындардың сұрақтарына жауап беруді осымен екінші рет өткізіп жатыр. Былтыр Құмар Ақсақалов пандемия кезінде осылай тікелей эфирге шығып, тұрғындарға коронавирустық ахуал жайлы мәлімдеген болатын. Алдағы уақытта өңір басшысы Инстаграм арқылы 3 айда 1 рет тікелей эфирде тұрғындардың сұрақтарына жауап береді. Бүгінгі эфирдің толық нұсқасын аймақ басшысының экранда көрсетілген Инстаграм парақшасынан көре аласыздар. Биыл Аққайыңдар өлкесінде жиналатын астықтың көлемі жылдағы нормадан аз, бірақ сапасы жағынан жақсы болады. Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылық тәжірибе станциясының өкілдері дәл осындай пікірде. Мамандардың сөзінше өнімдердің дер кезінде жетілуіне құрғақшылық қана емес, одан өзге де факторлар кері әсер еткен. Тақырыпты сала өкілдерімен сұхбаттасқан әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Қардың қалай еріп кеткені, тез еріп кетті, қайда кеткенін білмей қалдық судың. Одан көктем бойы жауын жауған жоқ. Одан міне күннің ыстығы әр жылға қарағанда биыл қатты ыстық болып кетті. Және желімен, аңызағы желімен жер кеуіп көп жағдайда қиын болды. Қуаңшылық қинаған жыл. Агросектор өкілдері 2021-ді дәл осылай сипаттайды. Аптап ыстық, солған астық, ылғалас, қысқасы қолайсыз жаз. Жікпе тізгеннің барлығы өнімдердің дер кезінде жетілуіне кері әсерін тегізді. Айта кетерлігі, өңір ішіндегі аса маңызды кейбір көрсеткіштер әртүрлі. Мысалы, бір ауданда жауын-шашынның түсуі көңіл толарлықтай болса, екіншісінде әжептәуір төмен. Мұны солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылық тәжірибе станциясының өкілдері ауылды аралап жүріп анықтапты. Жылдағы деректерге сүйенсек, өңіріміздің солтүстігінде оңтүстігіне қарағанда жаңбыр көп жауатындығын ұғынамыз. Биыл мүлде басқаша жағдай орын алды. Айыртаудың бір бөлігі мен Ақжар, Уәлиханов сынды аудандарда қарама-қарсы жақпен салыстырғанда ылғал қоры жоғары. Ал Тимирязев, Ғабит Мүсірепов пен Айыртау ауданының екінші жартысында көрсеткіш едәуір төмен. Салдарынан астық өсе алмай қалды. Оның үстіне Айыртауда бұршақ жауып, біршама гектар танапты жарамсыз күйге түсірді. Астықтың өсуіне қуаңшылық қана емес, түрлі ауруларда кедергі келтіруде. Қазіргі таңда диқандарға септориоз қиындық тудырып тұр. Дәнді дақылдар арасында кездесетін татта іскер жандардың уайымын айналды. Аурулардан қорғанудың бірден бір жолы егістік алқаптарды фунгицидтік препараттармен өңдеу. Бүгінде мамандар бұл іспен айналысып жатыр. Кейбір агроқұрылымдарда маңызды шаруа аяқталған екен.
Биыл өңдеу жұмыстары жүргізілген алқаптардағы астықтың сапасы жоғары болады деп күтілуде. Препараттардан бөлек ыстық пен соңғы жауған жаңбырлар өнімнің сапасын жақсартты. Мәселен, дән маңызы мен ағуызы көрсеткішін арттырды. Алайда қамбаға құйылатын сары алтын көлемі жылдағыдан әлдеқайда төмен болмақ. Біз агроқұрылым өкілдерімен үнемі хабарласып тұрамыз. Олардың барлығы орташадан төмен астық орамыз деген ойда. Сөз соңында облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы ұсынған ақпармен бөлісейік. Өңір диқандары жазғы дақылдарды 20-22 тамыздан жинауға кіріспек. Ал жаппай орақ науқаны 28-30 тамызда басталмақ. Алдын ала әзірленген жоспарға сәйкес, ауа райы кедергі келтірмесе, шаруаларымыз күніне 140 мың гектар жерде өсірілген өнім дорат. Мұндай қарқынмен күзгі жиым-терім жұмыстарын 28-30 күнде аяқтауға мүмкіндік бар. Байболат Бектемірұлы, муниципалдық телеарна. Жаға ұстатарлық жағдай қалада педофилдер жүр. Петропавлда екі күнде екі бірдей қызға қатысты сексуалдық сипаттағы зорлық-зомбылық қылмысы жасалды. Педофилдердің құрбаны болған жеткіншектер 9 және 13 жаста. Полиция департаментінен жолданған ақпарға сүйінсек, арам пиғылды күдіктілердің бірі 3 тамызда қолға түскен. Қазір ол уақытша ұстау изоляторында отыр. Тергеу амалдары басталып кетті. Белгілі болғандай, қала тұрғыны бұған дейін осындай айуандық іске барып жазасын өтеген. Екінші айуанда әкеше кешкісін полицейлердің қолына түсті. Возбуждено уголовное дело по статье по части 4 статьи 121 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Бұл күдіктілерге қатысты 21-ші баптың 4-ші бөлігі бойынша іс қозғалды. Олар 20 жылға немесе өмір бақи бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бұл ретте ата-аналар өз балаларымен жиі әңгімелесіп, қауіптің алдын алулары қажет. Сондай-ақ олардың қайда және кіммен жүргендерін қадағалап отырған жөн. Елімізде медиация туралы заңның қабылданғанына 10 жыл толды. Бітімгерлік институты өзінің қажеттілігін дәлелдеп жатырма медиацияны халық қаншалықты түсініп оған жүгінеді. Петропавлда өткен республикалық конференцияда осы тақырып қаузалды. Елімізде медиация институты пайда болғанда халық аса мән бере қоймаған. Азаматтардың көбі батыстан келген жаңашылдық бізге қол болмайды деп, оның артықшылықтарына бой ұсынбаған. Уақыт өте келе аталған институт өзінің өміршеңдігін дәлелдеді. Бүгінде арыздардың 10% жергілікті медиаторлардың көмегімен шешіледі. Ерекшелігі сол, азаматтар арасында туындаған дау мен түсініспеушілік ұзаққа созылмай, бітімгерлікке шақыру арқылы реттеледі. Сегодня в области насчитывается 14 кабинетов медиации. Қазіргі күні облысымызда 14 медиация кабинеті бар. Оның біреуі облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының базасында орналасқан. Қалған 13 аудандарда жұмыс істеп тұр. Жалпы кабинеттерде 27 адам қызмет етеді. Айта кеткен жөн, жыл басынан бері медиаторлардың көмегімен аймақта 200-ден астам іс шешілді. Дау мұраты бітім. Медиация қазақ елінің тұрмыс салтында баяғыдан сіңісіп таралған сот жүйесінің бір түрі. Мәселен, бұрын халық арасындағы дау-дамайды билер шешетін болса, қазір оларды медиаторлар алмастырды. Олардың қоғамда атқарып жатқан еңбегі орасан зор. Мәселен, бүгінге дейін медиаторлар Петропавлдағы 100-ден астам жанұяны ажырасудан сақтап қалыпты. Мен өзім 100-ден астам отбасыны ажырасудан сақтап қалдым. Қазір ол отбасылар балаларын өсіріп жатыр, жұмыс жасап жатыр, өздері мықты семья деп айтуға болады. Мен өзім педагогпын ғой, педагог, психолог, медиатор, заңгер. Сондықтан біз медиация аяқталғаннан кейін біз оларды жай қалтырмай, біз олармен қатынаста боламыз. Ол постмедиация деген сондай кезең, сонда әртүрлі жағдайлар болғанда біз оларға коррекция жасаймыз. Сондықтан бұл өте ақылды, бұрынғы қазақтың би соты деп айтуға болады. Медиация туралы заң қабылданғанға бүгін 10 жыл толды. Мерейтой қорай мамандар онлайн байланыс арқылы жүздесіп, бір-бірімен тәжірибе алмасты және осы уақыт аралығында атқарған жұмыстарын қорытындылады. Жалпы соңғы 5 жыл ішінде облысымызда 6000-нан астам іс бітімгерлікпен шешілген екен. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Конституция күніне орай және негізгі заң апталығы аясында шаһарда заңгерлер кеңес беруде акциясы ұйымдастырылды. Акция халық көп жиналатын сауда үйінде өтті. Осылайша қала тұрғындары сауда жасап қана қоймай, көкейлерінде жүрген сұрақтарға кәсіби кеңес алды. Халықта мемлекеттік қызмет көрсету түрлері мен жылжымайтын мүлікке қатысты тақырыптар алаңдатады. Сұрақтардың дені осы жайлы болыпты. Акция барысында 50-ге тарта жерлесімізге заң жүзінде кәсіби кеңес берілді. Совместно с палатой
нотариальной палаты. Қала тұрғындарына әділет департаментінің мамандары, адвокаттар, жеке сот орындаушылары заң тұрғысында түрлі кеңестер берді. Бізге жүгінген жерлестеріміз өз сұрақтарына тұшымды жауап ала алды деген ойдамыз. Болашақта осындай акцияны өзге де сауда үйлерінде ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Өңірдегі эпидемиологиялық ахуал әлі де өршіп тұр. Соңғы тәулікте тәж вирусын 151 жерлесіміз жұқтырған. Олардың 87%-ында аурудың белгілері айқын байқалады. Бұл ретте ақылатылар COVID-19-дың алдын алудың жалғыз амалы вакцинация екенін еске салудан. Бүгінде 158 мыңға жуық солтүстік қазақстандық толық иммундау шарасынан өтіпті. Тағы 42 мың азамат екінші компонентті күтуде. Ал ел бойынша бұл көрсеткіш 29%-ді құрайды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Дельта штамға қарамастан дамыған елдер карантин шектеулерін жеңілдетуге бір табан жақын қалды. Неге дейсіздер ғой, олар қауіпті дерттің алдын алды. Тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн бойы маңыздылығы айтылып жатқан вакцинация арқылы. Канаданың 71, Ұлыбритания мен Испанияның 69, Францияның 65, Италияның 64% халқы иммундау шарасынан өтті. Ал Қазақстан бұл жағынан да үздіктер қатарына кіре алмай отыр. Біздегі көрсеткіш бар жоғы 29%-ті құрайды. Екпе алу екпіні елімізде бәсеңдеп барады. Яғни қалыпты 2020-ға дейінгі өмірдің ауылы әлі алыста. По состоянию на 4 августа текущего года. Тамыздың 4-тіндегі жағдайға сәйкес ел бойынша коронавирусқа шалдыққандарға бүгінде 52803 төсек орын бөлінген. Оның 56%-ы толды. Инфекциялық стационарлардағы жансақтау бөлімдерінің жүктемесі 46%-ті құрайды. COVID-19-ды емдеуге жұмылдырылған медициналық мекемелердің саны артты. Шілде айында 326 аурухана болса, қазір саны 339-ға дейін жетіп отыр. Жағдай 2020-дағыда емес. Былтыр қолымыз байлаулы болса, бүгінде COVID-19 алдын алуға болатын дерт тізіміне енді. Бүгінде әлем бойынша 4 миллиард доза вакцина егілген. Бұл иммундау шарасынан өткендер коронавирусқа шалдықпайды дегенді білдірмейді. Бірақ тәжді вирустың ауыр түрімен өлімнен қорғайтыны сөзсіз. Я сторонник того, что нужно ставить вакцины побыстрее, потому что... Екпалуды өз басым қолдаймын. Дамыған елдердің тәжірибесіне сүйену керек қой. Мәселен, Израиль қазір маскадан бас тартты. Біз болсақ, қызыл аймақ пен қою қызыл аймақтың ортасында жүрміз. Много болеет, уходят из жизни. Көп адам ауырып жатыр. Өмірден өткендері де аз емес. Сондықтан вакциналаудан міндетті түрде өту қажет. Бұл жастарға да, қарияларға да керек. Өзімізге жақсы вакцина алған. Ауырмайсың, и қасындағы жолдастарында, үйдегілерді, балаларды бәрі аман болады. Балалар үшін алу керек. Ия, вакцина алмау ол эгоизм. Иммундау шарасынан өтпегендер өз қарабастарына ғана емес, қасындағыларға, әсіресе егде жастағы қариялар мен иммунитеті әлі әлсіз балаларға қауіп төндіреді. Антивакцерлер мен екпе қоюдан күмәнданатын жандар әртүрлі себепті алға тартуда. Әйтеуір бұл чиптеу деген қауесеттен арылған сияқтымыз. Енді оның орнын басқа бұл сөздер басуда. Бірі вакцинадан кейін адамның репродуктивті функциясы бұзылады дейді. Бірақ дәрігерлер мұны жоққа шығарып отыр. Ақалаттылардың сөзінше, керісінше екпе алмай коронавирустың ауыр формасына шалдыққандар жазылып шыққаннан кейін бедеулікке ұшыраулары мүмкін. Себебі COVID-19 бен оның жаңа штамдары науқастарды аямайды, өкпесін ғана емес бүкіл организмне зақым келтіреді. Сондықтан өзіміз бен өзгенің өмірі біздің қолымызда екен естен шығармайық. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Мы предлагаем вам один из самых современных стройматериалов – трехслойный теплоблок. Теплоблок – новый строительный материал, меняющий наше представление о современном жилье. Основное преимущество теплоблоков – это отличные теплоизоляционные свойства. Он сочетает в себе характеристики основной несущей конструкции, одновременно являясь утеплителем. Наш адрес – Ярослава Гашека, 22А, на территории Толпар 2030. Построить дом своей мечты – это просто. Балалар үшін жаңа оқу жылы 1 қыркүйектен, ал мұғалімдер үшін тамыз конференциясынан бастау алады. Шара ел бойынша тамыздың 4 мен 19 аралығында жүргізілмек. Екі апта көлемінде отандық мұғалімдер мен тәрбиешілер барлығы 69 секция өткізуді жоспарлап отыр. Оның 33-і пәнді оқытуға арналса, қалғаны оқу процесінің өзге аспектілерін қамтиды. Онлайн форматта ұйымдастырылған бүгінгі жиын педагогтардың кәсіби дамуына арналды. Толығырақ келесі бейнематериалда.
21-ші ғасырдың мұғалімі қандай болуы қажет. Бүгінде мамандар үшін тек өз пәннен сабақ беру жеткіліксіз. Ұстаздар қауымына жүктелген міндет пен қойылған талап әлде қайда көп. Педагогтар балаларды жетістіктерге жетелейтін бірден бір тұлға. Сондықтан заман мен уақыт талабына сай өзі де дамуы тиіс. Республикалық тамыз конференциясы да дәл осы тақырыпқа арналған. Онлайн форматта ұйымдастырылған шараға өңір мұғалімдері де қатысуда. Иногда педагог ограничивает. Кей мұғалімдер өздерінің кәсіби дамуларын белгілі бір жетістіктерімен шектейді. Мәселен, олар үшін сыныптағы оқу озаттарының жазған әдістемелік құралдары мен олимпиада жүлдегерлерінің саны маңыздырақ. Бірақ педагогтың өзбей дамуы әлде қайда қиын процесс. Бүгінде қазақстандық педагогтар үш тілділікке ұмтылулары керек. Білім саласына қажет IT дағдыларды жетік меңгеріп, әлеуметтік желілерді еркін қолданулары тиіс. Жан-жақты дамыған мұғалім шәкіртімен пән бойынша ғана емес, нағыз өмірде пайдалы біліммен бөлісе алады. Сондықтан Алтын бесік бөбекжай балабақшасында мамандардың біліктілігін арттыруға көп көңіл бөлінеді екен. Тәрбиешілер курс, семинар мен тренинг атаулыны қалдырмай шаралардың барлығына қатысады. Нәтижесінде педагог Оқтардың ғана емес бүлдіршіндердің де мықты даму ортасын қалыптастырады. Бүгінгі кезде Алтын бесік балабақшада балалар әлемінде робота техникалық зертханамыз бар, вундеркинд зертханамыз бар, саяжайларымыз бар, балаларға арналған аквапоника мен гидропониканың кабинеті бар, балаларымызға инженерлік шеберхана ұйымдастырылды. Бүгінгі кезде балаларымыз Москва қаласында, Санкт-Петербург қаласында, Тольятти қаласында, Омбы қаласында өздерінің білімдерін көрсетіп, үлкен сайыстардың жеңімпаздары болды. Тәрбиешілер мен балғындарға жасалған жағдайды тамыз конференциясының қатысушылары жоғары бағалады. Жиында мектеп пен колледж мұғалімдерінің біліктіліктерін арттыру тақырыбы да кеңінен қозғалды. Республиканың ұлағатты ұстаздары өзара тәжірибе алмасып, тың әдістермен бөлісті. Эльмира Сыдуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Жаңа оқу жылының басталуына да санаулы күндер қалды. Өңірдегі мектептерде әктеп сырлау жұмыстары аяқталуға жақын. Биыл облыс орталығында 7 білім беру мекемесі күрделі жөндеуден өтуде. Тақырыпты әріптесім Алдияр Айтбаев жалғастырады. Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназияда күрделі жөндеу жұмыстары маусым айында басталды. Содан бері біраз істің басы қайырылыпты. Бүгінде жалпы ауданы 17 000 шаршы метрді құрайтын оқу ошағының электр сымдары жаңасына ауыстырылды. Білім ұясын түгел қамтыған шаруа жақын күндер аяқталмақ. Бұл іске облыстық бюджеттен 48 миллион теңгеден астам ақша бөлінген. Енді аз ғана уақытта толығымен жөндеу жұмысы аяқталғалы отыр. Гимназияда бұл үшінші күрделі жұмыс. Мектеп бірінші 42-ке толық дайын болады деп ойлаймыз. 489 оқушы бірінші 42-ке мектеп табалдырған аттағалы отыр. Ал қаламыздағы нөмірі 5-ші орта мектебі жаңа оқу жылына дайын деуге болады. Биыл 53 жылдық тарихы бар оқу ұясының жылыту жүйесі толығыменен ауыстырылды. Бұл іспен маусым айынан бері жергілікті сантехцентр серіктестік айналысқан екен. В настоящее время жылыту жүйесінен бөлек биыл мектептің іргетасы қапталып, жан-жағына асфальт төселді. Бұған республикалық бюджеттен 7 миллион теңге бөлінді. Маңызды саяқталуға жақын. Шаруаны Петропавлдық Заңғар серіктестігі жақында бітіреді. Жалпы алдағы күзде 700-ден астам оқушыға есігімізді айқара ашпақпыз. Мектеп директоры алдағы жоспармен де бөлісті. Келесі жылы нысанның электр сымдарын ауыстыру көзделіп отыр екен. Айта кетейік, үстіміздегі жылы облыс орталығындағы 7 білім беру мекемесі күрделі жөндеуден өтуде. Маңызды іске облыстық және республикалық бюджеттен 147 миллионнан астам қаражат бағытталған. Жоспарға сәйкес тізімге енген мектептердегі шаруа тамыздың 15-іне дейін аяқталуы тиіс. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Қоршаған ортаны ластамау үшін күнделікті тұрмыс қалдықтарын араластырмай бөлек жәшіктерге салу қажет. Сонда қайта өңдеуге баратын қалдықтарды теріп жату қажет болмайды. Ортақ тәртіпке халықты үйрету оңай болып жатқан жоқ. Осыған орай өңірде үздік аула акциясы бастау алды. Жеңімпаздарға арнайы сыйлықтар да қарастырылған. Экологиялық шараның талаптары жайлы әріптесім Алтынай Қазиқан тарқатады. Сүтішев көшесі 23 мекен жайында тұратын жерлестеріміз қоршаған ортаның тазалығына аса үлкен мән береді. Тұрмыс қалдықтарын араластырмай шыныны бөлек пластикті бөлек жинау туралы өткен жылы Радуга серіктестігімен келісім шартқа отырған екен. Нәтижесінде маңай біршама тазарыпты. Тәртіпті сақтау үшін тұрғындар биыл үздік аула акциясына қатысып отыр. Моем КСК называется «Маяк». Біздің пәтер иелері кооперативі «Маяк» деп аталады, оған бір үй кіреді. 177 пәтер бар.
Ауламызды әрдайым таза ұстап, тұрмыстық қалдықтарды бөлек-бөлек тастауға тырысамыз. Дегенмен кейбірі қоқыстың барлығын бір контейнерге салып жатады. Барлығын бақылап, тәртіпті сақтауға тырысып бағудамыз. Аталған акция қалада 3-ші жыл өткізіліп жатыр. Оған 5 аула қатысуда. Басты мақсат қағаз, пластик, әйнек сынды тұрмыстық қалдықтарды бөлек-бөлек тастап, оларды қайтадан қажеттілікке жарату. Данный конкурс проводится при поддержке управления природных ресурсов. Аталған байқау табиғи ресурстар басқармасымен Рим Казагро және Стор Сырье серіктестіктерінің қолдауымен өткізіліп отыр. Жыл сайын акцияға қатысамын деген өтініштер көптеп түскенін байқадық. Сондай-ақ жиналған қоқыс мөлшері де артып келеді. Биылда осы тенденция сақталады деген ниеттеміз. Акция тамыз айына дейін жалғасады. Соңда көп қоқыс жиналған аула үздік деп танылмақ. Сыйлыққа аумақты ағартып, сырлауға қажетті бояулар берілетін болады. Айта кеткен жөн, бүгінде Петропавлдағы көп пәтерлі үйлердің аулаларының 95%-на сары жәшық қойылған. Толған контейнерлер аптасына бір екі рет шығарылып отырады. Базу Рим Казагро. Қызметкерлер сары контейнерден шыққан қалдықтарды Рим Казагро серіктестігіне әкеледі. Ол жақта барлығы іріктеледі. Кейін қайта өңдеу үшін радугаға жіберу керек. Қалдықтардан тазик, шелек және қоқыс қаптары жасап шығарылады. Осылайша қажетсіз заттарға екінші рет өмір сыйланады және қоршаған ортаға да пайда келмек. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Талантты жерлесіміз, дарында жазушы Иван Шухов отбасының сүткенжесі өзі 13 ағайынды екен. Биыл әдебиет майталманның туғанына 115 жыл толып отыр. Мерейтойға орай Иван Шухов атындағы кітапхананың қызметкерлері еске алу кешін ұйымдастырды. Онлайн жиынға жазушының ұлы Илья Шухов қосылып, әкесі жайлы естеліктермен бөлісті. Непосильную подчас ношу, жизнь валила на плечи нам. Но ни слова в упрек не брошу тем в легенду ушедшим годам. Надежда Рудикова Иван Шуховты алғаш рет бала кезінде көрген. Буыны қатпаған бала бұл кездесуге аса мән бермесе керек. Одан кейін еспіліп бой жеткен шағында жазушының туындыларын оқып қызығушылығы ойына бастаған. Айтуынша Иван Шухов пресновкаға көбінесе жаз маусымында барып жүріпті. Ростым невелик. Он был последним из 13 детей. Иван Шуховтың бойы аса ұзын емес. Отбасында ең соңғы, нақтырақ айтсақ, 13-ші бала болған. Мен өзім Преснов халық театрында режиссер болып жұмыс істедім. Өнер ордасында негізінен жерлес жазушылардың шығармаларын көбірек қоюға тырысатынбыз. Әр спектакліміз Иван Шуховтың өлеңдерімен өрнектелетін. Иван Шухов өзі туып өскен Пресновка селосы жайлы көбірек қалам тербеген. Елді мекеннің тылсым табиғаты мен жергілікті тұрғындардың өмір салты шығармаларына арқау болған. Талантты тұлғаның көзін көрген Екатерина Елена жазушының фронттан жауынгерлерді қалай қарсы алғаны туралы әңгімесінен ерекше әсер алыпты. Я часто его сопровождала в учебные заведения. Иван Шухов әртүрлі шараларға барып, жастармен кездескенде қасында еріп жүретінмін. Одан бөлек 2 жыл жазушының қызы Наталья Ивановна мен бірге қызметтес болдым. Ол қаладағы педучилищеде шет тілінен сабақ берді. Иван Шуховта аталған білім ошағына жиі келіп жүретін. Бүгінгі жиында дарынды жерлесіміздің шығармалары оқылды. Оның өз туындылары мен Шуховтың құрметіне жазылған еңбектер кітап көрмесінен орын тепті. Много лет мы собираем материалы, связанные с его творчеством. Кітапхана қызметкерлері біраз жылдан бері Иван Шуховтың шығармашылығына байланысты материалдарды жинап келеді. Жыл сайын мерейтойына арнап іс-шаралар легін ұйымдастырып тұрамыз. Жалпы терескелік жазушы әдебиет пен мәдениеттің дамуына орасан зор үлес қосты. Бір туар тұлғаның құрметіне арналған шара онлайн форматта өткізілді. Эфирге жазушының ұлы Илья Шуховта қосылып, әкесі жайлы естеліктермен бөлісті. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.